Құрметті ағайын, туыс, құда, жекжат, бауырлар, әпке, жезделер, нағашы, жиен, бөлелер, дос жарандар, әріптестер, сіздерді Мейірбек, Нұрлыбек, Айбектің сүндет тойына арналған мерекелік дастарханымыздың берекелі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 26 ноябрь 2023 жылы сағат 15.00-де басталады. Мекен жайымыз: Жаңа ауыл, Асадбек тойханасы. Той иелері: Үсен, Ұлжалғас Абдуллаевтар жанұясы. Шын құрмет қой, дәстүрін сақтаған, мәңгі арын сатпаған. Той төресі: Сүндет той. Аттың жалын тартып мінді ұлымыз, үлгі болсын мұсылмандық жолымыз. Ортақ болып қуанышқа бізбенен, сүндет тойдың сый қонағы болыңыз.